Сәлем достар, біз бүгін сіздермен осындай өте керемет шығатын тайский салатты жасайтын боламыз. Видеоны соңына дейін қарап, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Ең әуелі болгар бұрышын алып, видеода көрсетілгендей турайтын боламыз. Одан соң қызанағымызды алып тураймыз, көкөністерімізді бірінен соң бірін алып турап алатын боламыз. Келесі кезекте қиярымызды да турап аламыз. Дәл осы видеодағыдай көрсетілгендей турайтын болсаңыздар, салаттың көрінісі өте әдемі шығатын болады. Менде қайнатылған сиыр еті дәл осылай турап, салатымызға салып алатын боламыз. Енді тұздалған қиярымызды турап аламыз. Жақсылап турап алған соң, біздегі консерваның ішіндегі фасоль болады. Сол фасольді саламыз, және де жүгеріні саламыз. Салатымызға дәмдеуші ретінде майдалап туралған сарымсақ және де соя соусын, одан соң кориандр және де селдерей жапырағын, паприка, татымына қарай тұзын және де қара бұрышты салып, қызып тұрған майымызды құйып бетіне араластырып аламыз. Мінекей біздің салатымыз дайын. Өздеріңіздің қалауларыңызша қарай әрлеп сәндесеңіздер болады. Мінекей өте дәмді салатымыз дайын. Қорықпай қонақтарыңызға жасап берсеңіздер болады. Сіздермен болған мен Меруерт.